Қыс маусымның аяқталуына бір аптадай ғана уақыт қалды. Сондықтан облыс тұрғындарын табиғаттың көктемгі тосын құбылысы су тасқының қауіпі алаңдатып отырғаны хақ. Осыған байланысты бүгін Батыс Қазақстан облысының әкімінің орынбасары Алмаз Бадашев бұқаралық ақпарат өкілдеріне тасқынға қарсы тосқауылдың қаншалықты дайын екендігін мәлім қылды. Биыл табиғи апаттың алдын алуға бюджеттен 150 миллионнан астам қаржы бөлініп, жанармай, қаптар, инертті материалдар сатып алыныпты. Қиын жағдайға көмекке ұшақтар мен 2000-дай адам күші, 700-ден астам техника, 35 жүзгіш құрады деп тартылады, дейді аймақ басшының орынбасары. Өткен жылы жасалған 20 шақырымдық бөгеттерде қызыл суға тосқауыл қоюға пайдасын тигізбек. Қазірдің өзінде аймаққа Ресейдің Ирекинский су қоймасынан 30 мың текше су келіпті. В этом году нормы снега. Биыл қардың түсімі орташа жылдық деңгейден жоғары болды. Күзде жауын көп болып, аяз күшейді. Сондықтан біз Ресейдегі әріптестерімізбен Орынбор, Саратов облыстарындағы төтенше жағдай министрімен хабарласып отырмыз. Наурыз айынан бастап күнде ақпарат алмасып отыратын боламыз. Шекаралас жайық, шаған, кіші, үлкен өзендердің және Ирекинский, Варфоломеевский су қоймаларының деңгейін бақылап отырамыз. Наурыздың басында республикалық көктем 2014 жаттығуында төтеншеліктердің дайындығы пысықталатын болады. Облыстың қауіпті аймақтары Орал қаласы мен Тасқала, Зеленов, Ақжайық аудандарында 10 мыңдай мұз жару шараларын жүргіземіз.